ел ел болу үшін бауырларым екі нәрсе керек бірінші ислам діні керек екінші ол ел ә, көрші елдерменен жақсы болу керек қиянат қылмау керек осы көрші елдермен жақсы болу деген сөз ол мемлекет басындағы адамдарға ғана тиісті нәрсе емес ол бәрімізге тиісті нәрсе рәббымызбен арамыз жақсы болған кейін жүрегіміз тыныш болғаннан кейін менен, пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхиаламменен тығыз байланыста болған кейін бірінші қоршаған ортамыз ата анамыз туған туысқанымыз ағайынымыз ұан жақсы болу керек екінші ортамыз көршілеріміз пайғамбар ислам көршіні үш түрлі көрші деді бір көрші не ол үш ақысы бар мұсылман ағайын көрші мұсылман мен мұсылманның арасындағы білеміз оны ассаламғалейкум десе бес нәрсе ғой жаңаы төрттікті бестікті айтатын болсақ уаалейкум ассалам түшкіріп альхамдулиллях десе ауырса зиярат қылу ақыл кеңес сұраса ақыл кеңесінді беру Аға құдай сақтасын өмірден өтсе жаназасын олда да төрт нәрсе бар жаназада да жуындыру бір, екінші кепіндеу үшінші жаназасын оқу төртінші не қылу жерлеу жаназада да төрт парыз бар ол төрт мәрт аллаху акбар біреуі қалып кетсе не болады жаназа болмай қалады ал менге, қазақта ағайын бар болса көре алмайды жоқ болса бере алмайды, алмайды. ағайынмен жақсы болу үшін араңды үсіп қойса сен жалғап қой саған бермесе сен бер сені жамандаса сен мақта сол кезде ғана ағайынға жағасың міне үшінші ағайын да емес туысың да емес өзге діннің өкілі ол көрші болғандықтан оған да жақсылық істеуің керек көрші хаққы тәңір хаққы дейді тәңір мен тәңіршіні біз болайық. мына үлкен тарихшы ағаларымызбан сұхбаттастық біздің сөзіміз, кейбір тарихқа қарайды деп айтып жереміз. ол ағаларымыз қараған соларға сенеміз да олар дінде біз сұраймыз әшірбек момин ағамыз айтады сегізінші ғасыр мен он сегізінші ғасырдың арасында тәңірші деген сөз жоқ дейді ол кісі араб тілін парсы тілін шығатай шағатай тілін түрік тілін оқыған бүкіл әлем мойындаған ғалым ағамыз алла разы болсын жоқ дейді бұл отаршылау саясатында бұл дүбәра қазақстанды исламнан бөліп мәдениеттен бөліп сол үшін шығарылған дүние арабтар алланы жаратқан екенімізді алла дейді парсылар құдай дейді біз тәңір дейміз орыстар бог дейді жалғыз алланың ол несі есімі бүкіл тілде Рабымыздың несі бар аты бар